өзбекстанда аралдың батыс бөлігін сақтау және ондағы балық шаруашылығын қалпына келтіру жобасы қолға алынуы мүмкін су айдынның тұздылығы соншалық өлі теңізден де асып түседі бірақ көршіміз мәселені кіші аралдың көмегімен шешуді көздейді мән жайда ташкенттегі тілшіміз рауан мыңбаев тарқатады биылғы қыс орталық азия елдерін әбден әбігерге салды әсіресе қырғызстан мен өзбекстан электр қуатының жетіспеушілігіне тап болып гидростанциялар толық қуатта жұмысқа кірісті тоқтағұлдан төмен қарай мол су жіберілді дарияның алапат ағынына еш бөгет жасалмады жауын шашынның көп болуы да жағдайға оң әсер еткендей биыл шардара су қоймасына судың былтырғы жылдармен салыстырғанда мол келуінің себебі 2022 жылдың желтоқсан және 2023 жылдың қаңтар айларында аномальды суық ауа райының болуына және осыған байланысты жоғарыда орналасқан су қоймаларының энергетикалық режимде жұмыс істеуіне тікелей байланысты болды яғни сырдария трансшекаралық өзенінің жоғары ағынында орналасқан мемлекеттер аномальды суық кезеңде энергия қуатын өндіру мақсатында су ресурстарын төменгі ағынға молдап жіберді жалпы кіші аралдың жайы шардара қоймасына да тікелей байланысты болып отыра. оған қазір секундына шамамен 980 текше метр тіршілік нәрі құйылады вегетациялық кезеңге дейін көрсеткіш тағы артуы мүмкін ал қырғыздың тоқтағұл су арнасында осы күні сегіз миллиард жүз үш миллион текше метр су жиналған приток более стабильный чем по сырдарияның ағыны жақсырақ сондықтан кіші аралға оң әсер етіп жатыр отыздан аса балық түрі тіршілік етеді қазақстан тарапы кейінгі кезде суды мол мөлшерде алатын болды бұған біздің аймақта болып жатқан климаттық жағдайлар да сеп кейінгі кезде өзбекстанда ылғалдың мөлшері ұлғайған солтүстік аралды сақтап ондағы тіршілік нәрін көбейтуге өзбек тарапы да ынталы себебі сол арқылы теңіздің батыс бөлігін сақтап қалуға жол ашылады кааральская плотина не может эту воду сдержать поэтому вынуждены көкарал бөгетінің мүмкіншілігі көп емес судың мол түсуіне байланысты гидронысан ауыртпалыққа шыдас бермеуі мүмкін сондықтан біздің әріптестеріміз кейде тіршілік нәрін төменге жіберуге мәжбүр болады ол су аралдың орталық бөлігіне түссе жоқ болып кетеді сол ресурсты біз батыс аралға бұру бағытында жұмыс істеп жатырмыз Өгіншісі сол аралды толық қалпына келтіру мүмкін емес өзбек билігінің суды сақтау мен үнемдеуге басымдық беруі сондықтан тау мұздықтарының жылдан жылға азайып бара жатқана біздің елді де алаңдатады мамандар теңіздің солтүстік бөлігіндегі ақуал жақсарса батысына оң әсер ететінін ескеріп отыры. сондықтан ауқымды жобаны қолға алуға қазір екі елдің ғалымдары бастаманы жан жақты талқылап жатыр рауан хабар 24 өзбекстаннан